Так, осылай, осылай, өте керемет шығып жатыр менің кітабым. Так, сиям деген сәл бітейін деп қалыпты. Так, мен кітабымды сәл болғанда жартысына дейін келіп қалдым. Так, әдемі жазып жатыр едім. Так, менің үйіме біреу тоқылдатып жатқан сияқты. Есігімді барып ашып қайтайын. Так, опа, так, барып сразу сияды алып қайтайын базарға барып. Так, бәрін орнынан жауып қоя салайын. Опа, все, болды, кеттік. Далаға барып, есікті ашып қайтайық, біреу келген сияқты. Так, сәлеметсіз бе, житель? Не үшін келдіңіз мына жерге? Дым түсінбедім. Бір шаруа болып қалды ма? Айта беріңіз. Ей, короче, деген біздің ауылға супергеройлар қайтадан шабуыл жасап жатыр. Сенің бізге көмегі керек. Срочно, тезірек үйінен шық та, ана супергеройларды мен ауылдан құтқар тезірек. Олар деген бүкіл жительді быт шығарып жатыр. Ауылға қайтадан шабуыл жасамақшы. Олар уже жарты сағаттан соң ауылға басып кірмекші. Олар сені күтіп тұр. Олар деген алыпты, сен қуып шыққан кезде қайтадан келген, ауылға келіп тұр екен. Сондықтан тезірек шықшы, тезірек көмектес бізге. Ей, қалай сонда, супергеройлар қайтадан келді дейсің ба? Қай жақта, ана жақта ма? Сен өтірік айтып тұрған, маған пранк ұстап тұрған жоқсың ба? Сендер өтірік айта беріңдерші вообще. Қаяқтың? Олар деген уже төрт рет жасады, уже бесінші рет қайтадан жасамайтын шығар. Қуасың ба сен? Так, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Хонри Бек арнасы. Достар, менің арнама қош келдіңдер және осы видеоға лайк басуды ұмытып кетпеңіздер, достар. Так, достар, мына житель айтады, супергеройлар қайтадан келді дейді, біздің ауылды басып алуға. Достар, мынау түсінбей тұрып, че то барып көріп қайтайықшы, достар. Так, вроде бәрі нормально сияқты. Мына жақта ешқандай супергеройлар көрінбейді. Қараңыздар, мына жақта деген сатушылар тұр, мына жақта тағамдарын ішіп отыр. Так, достар, мынаны қараңыз, достар, жительдердің бытшын шығарып кеткен ғой біреу, қарасаңдаршы, достар. Так, доктор мырза, чё чё, достар, мыналар шынымен келген ба? Қараңдар, достар, ема, достар, Халк, Капитан Америка, Веном, Өрмекші адам, Темір адам біздің ауылға қайтадан шабуыл келіп. Достар, не істейміз, достар? Мыналарды қайтадан ұта аламыз. Қараңдар, мыналардың қолын қараңдар, өте дәу қылышы бар, қараңыздар, өте керемет балталары бар. Достар, не істейміз, достар? Бізге срочно бірдеңе істеу керек. Так, доктор мырза, бәрін емдеңіз бұларды деген, тезірек емдеп, аман алып қалуға тырысыңыз. Мен болсам ана супергеройларға қарсы тұрудың амалын табатын боламын, достар. Так, достар, не істесек болады? Менде тек қана таяқ бар, бұларды бәрібір жеңе алмайтын сияқты. Ойбай, достар, мыналар деген херобриндар маған уже шабуыл деп тұр. Достар, қараңыздаршы, просто мені таптап кететін сияқты. Қараңыздар, өте дәу Железный человек, Халк, Капитан Америка, Веном, Өрмекші адам, бұлар мені әшейін жеңіп кетеді. Достар, маған деген өзіме армия жинап, мына жаққа үлкен забор салу керек, достар. Достар, ол үшін маған гейммод керек болады, яғни креатив. Достар, ол үшін маған уақытшаға ала тұру керек бір сиқыршы атадан. Ана жақта, осы үйде сиқыршы ата тұрады, білетін болсаңыздар, білмейтіндер. Е, нуб, не істеп тұр ана жерде? Нуб, қарап тұрсың ба? Молодец, нуб, маған көмектесерсің деген. Так, достар, короче, мен сиқыршы атадан гейммод алатын боламын уақытшаға бір жарты сағатқа ма, 15 минутқа ма. Олар шабуылды бастаймын дегенше, мен уже забормен бүкіл армияны жасап үлгеретін шығармын. Достар, қазір мен тук, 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 опа, тек ашайық. Так, сәлеметсіз, сиқыршы ата, маған тезірек гейммод керек болады. Так, маған деген ана жақта ауылға қауіп төніп тұр, сондықтан маған тезірек гейммод бере тұрыңызшы, өтініш сізден. Тезірек маған гейммод керек болады, тезірек. Так, бере тұрайын, бере тұрайын, бірақ бұны тек сен 15 минут қана қолдана аласың. 15 минуттан кейін гейммод алып тастайды. Сондықтан сен ренжіме, 15 минут қана қолдана аласың. Сондықтан мен саған 15 минутқа гейммод бере тұрамын, түсіндің бе? Жарайды, жарайды, болды, 15 минут жетеді ғой маған. О, керемет болды, маған 15 минутқа бере тұрыңыз да енді. Так, достар, міне, достар, міне, гейммод алдық, достар, гейммод бет. Сиқыршы мырза, сізге өте көп рахмет сізге. Так, маған тезірек уақытты үнемдеп, ана жақтағы, так, не істейміз бірінші? Так, гейммодты алдық, қараңыздар, ұшып жүре аламыз гейммодта. Так, маған тезірек үнемдеп, қараңыздар, не деген көп, қалай айтсам болады, өте көп армиясымен келіпті, қарап тұрсаңыздар. Қазір бұларға қарсы база салатын боламыз, достар. Қазір мен деген модтармен бірге осылай мына жерге замок салатын боламыз. Опа, так, енді осыны алып, мына жаққа қойып, короче, тезірек салуға тырысамыз сіздер үшін. Так, все, так, так, все, достар, қараңыздар, өте керемет шығып жатыр ма? Так, менде қисық кетіп қалмаса, қараңыздаршы. Так, вроде қисық емес сияқты да. Все, бол, қазір мен деген осы жаққа өзімнің армиямды салатын боламын. Так, все, осылай, все, мына жақтан енді осылайынан осылай қазір үлкен забор салатын боламыз. Так, сет. Болды, все, достар, қазір мына жерге есік саламыз, достар. Так, все, достар, есікті мына жерден кесіп шықтым. Короче, бар ғой, енді маған мына жерден қазір былай істеп шығу керек, достар. Так, осындай нәрселер істеп шығу керек маған. Опа, тура әдемі кетті, көріп тұрғандарыңыздай. Ровно істеппін, қарап тұрсаңыздар. Так, маған дейін қазір армиялар жасау керек болады. Так, все, мына жерге қоямыз осылай, осылай. Өте керемет шығып жатыр. Қалай ойлайсыздар, достар? Енді мына жерден осылайынан осылай қойып шығамыз, короче. Так, все, сәл ғана қалды. Все, болды, достар. Опа, мына жерге біреу. Все, так, қараңыз, достар, өте көп мыналар деген. Бірақ, достар, жеңе аламыз ба, достар? Соны уайымдап тұрмын, достар. Жеңу мүмкін бе бұларды деген? Қараңыздар, человек паук деген вообще мына жерден әшейін асып түсе салады. Веном деген өте мықты. Капитан Американы мынаны әшейін сындырып өтуі мүмкін. Халк деген төбеден секіріп, ауылды мыжып жіберуі де мүмкін, кім біліпті. Так, маған тезірек мына жерден сундук алып, ішіне мықты заттар салмасам, өйткені маған заттар керек болады, достар. Так, қандай зат алсақ болады, достар? Изумрудный ма или алмазный ма? Так, қазір қарап көрейік, достар. Так, так, маған деген бірінші, так, маған қандай киімдер керек болады? Так, достар, изумрудный киім ала берейік, өте керемет, өйткені изумрудный киімдер мықты болады, достар. Кім біледі? Так, жазып кетіңіздер комментарийға. Так, енді меч керек болады да. Так, меч алайық. Тағы қандай? Так, опа, қараңыздар, креативте деген пистолет, бәрі бар, қарап тұрсаңыздар. Опа, достар, бәрін салып аламыз. Опа, все, достар, бұл жаққа вроде жетіп қалады да. Қараңыздар, мынаның өзі нормально жетіп қалады. Так, енді не деген қорқынышты Херобринде, достар, қараңыздаршы, бандиті тұр, достар. Маған деген срочно армиялар керек болады, достар, өйткені деген мен бір өзім бұларды жеңе алмаймын, достар. Өйткені мен мына жақта керемет нәрсе дайындап қойдым. Қараңыздар, достар, қазір мен мына жерге, так, қараңыздар, достар, не қоятынымды қараңыздар. Мына жерге қазір мен өзімнің армияларымды қойып шығатын боламын. Қараңыздар, осылай, осылай қазір жеткенше қойып шығамын, достар. Өйткені бұлар менде көп емес енді, қатты көп емес, барын қойып шығамыз, достар. Қараңыздар, өте әдемі, өте көп әскерім бар, қарап отырсаңыздар. Так, қазір мен енді астына не қоятынымды қараңыздар, достар. Қазір мен деген мына жерге мықты мықты големдерден қойып шығамын, полицейский големдерді. Ой, так, опа, все нормально. Так, все, мына жерге тағы біреу қояйық, мына жерге тағы біреу, мына жерге біреу, мына жерге тағы біреу. Болды, все, достар, вроде жетіп қалатын сияқты да мыналарды, өйткені менде осақ бәрі, барлығы осы болған сияқты. Так, все, мына жерге біреу қояйық. Так, все, достар, енді мен деген мына жерге енді солдаттардан шығарып қояйын. Өте керемет мықты солдаттарынан осы жерге шығарып қояйын және мына жерде қорғайтын тағы да солдаттар қойып қоямын. Так, бұлар ең бастысы ана жаққа кетіп, шоу жасап кетпесе болды. Қараңыздар, достар, өйстіп мына жерге осылай қоямыз, достар. Все, болды. Қалған менде уже екеуі қалды. Ойбай, так, все, қалған қойып қой, өйткені менде уже креатив бітейін деп жатыр, достар. Сондықтан маған барынша үлгеру керек, достар. Так, маған мына жақты, так, мықтылау, мықтылату керек, өйткені мен так, мына жерге, так, железодан былай қойсам бола ма екен? Так, былайынан осылай қойып шықсам қалай болады? Мықты болатын сияқты да менің ойымша. Так, осылай қойып шығып көрейік. Так, так, все, осылай өте керемет болып жатыр менің ойымша. Так, мына жерде тағы да осылай, осылай қойып шығайық. Так, все, так, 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 все. Енді мына жақты қойып шығу керек бізге деген. Так, енді мына жаққа қарай барамыз дағыны, осы жақта осылай, осылай қойып шығамыз, короче, бар ғой. Так, все, қараңыздар, біздің де әскеріміз мықты. Қараңыздар, менде уже полицейский големдер бар және солдаттар да бар, бірақ бұларды жеңу мүмкін. Қараңыздар, ана кім еді, Халктың қолындағы балтасын қараңыздар, достар. Бұларға вообще жақындамай қоямын қазірше. Так, все. Так, маған енді не керек болады, достар? Не керек? Мен нені ұмыттым, достар, нені ұмыттым? Так, менде деген щит ала салайын, не консоль. Так, сапог деген не бар екен? Так, так, маған деген сюрикен, сюрикен ала салайын, достар. Тағы сюрикен ала салайын, сюрикен керек болып қалар. Так, енді бұны сап қоямыз. Маған енді лестница керек болады. Так, лестницаны мен қазір креативтен алатын боламын. Так, менде уже азғантай ақ минут қалды, достар, тезірек үлгеру керек маған. Так, все, мына жерден осылай қойып шығамыз лестницаларымызды. Так, екеуден қоя берейік, өйткені мен үлгермей қалуым мүмкін, достар. Так, все, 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 болды. Так, азғантай ғана қалды. Все, так, менің әскерлерім бәрі дайын сияқты. Ой, достар, так, достар, менің креативті уже алып қойды, достар. Қараңыздар, уже уақытым бітіп қалды, достар. Мен бәріне үлгердім деген ойдамын, достар. Қалай достар, үлгердім ба, үлгермедім ба, достар? Уже мыналар уже жарты сағат болып қалды, уже бұлар атаканы бастайын деп жатыр, достар. Тезірек маған заттарымды алып келу керек, достар. Тезірек заттарымды алуға бара берейін. Уже мына жақтағы заттарды алу керек маған тек. Так, мен барып Так, так, все, келіп қалыпты. Так, так, все, бәрін алып аламыз. Так, все, бәрін, бәрін, бәрін дым қалдырмай аламыз да, киімімізді киіп аламыз. Все, так, пистолетімізді бірінші қойып алайық, өйткені олар керек болып қалады. Так, сүйрекенімді мына жерге қояйын, оқты мына жерге. Все, болды, достар, қараңыздар, изумрудный киімді киіп алдым. Енді біз атакаға дайынбыз, достар. Кеттік, мына жақпен түсіп кетейік. Опа, так, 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 все, все. Так, короче, все, мына жаққа келіп қалдық. Так, біз уже, әскерлерім, берілмеңдер, бүкілін ауылдың қамы үшін, короче, ауылды қорғаңдар, бәрін, големдер, вообще бәрін быт шығарыңдар. Короче, мен бірінші бастаймын. Так, пистолетімді оқтап алайын. Все, все, бәрін оқтадым. Ойбай, достар. Ема, достар, уже басталып кетті. Так, все, так, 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 все, все, ары тұру керек бізге деген. Уже біздің әскерлер шайқасып. Ойбай, маған атып жіберіңдер ғой сендер деген. Так, атыңдар, атыңдар бәрін. Шайқас басталды. Так, все, мә саған. Так, все, мә, мә, мә саған. Так, все, мә саған. Так, қылышымды алып алайын. Все, бәк, берілмеңдер, бәрін атыңдар. Так, все, әдемі атып отырмын. Так, все, барлығы атып жатыр. Так, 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 все, все. Так, маған бүкілі жабылып кетті. Все, так, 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 все. Так, мә. Так, достар, өте қиын болып жатыр маған деген. Мыналардың өзі өте қиындалып кетті. Так, все, бәрін айырыңдар. Так, мә саған, мә саған. Все, так, мә саған. Все, болды, достар. Ойбай, достар, қараңыздар, гиганттар уже келіп жатыр. Так, е, мыналардың ударлары мықты екен. Все, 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 все. Мәңдер. Мына жақта деген қырғын атыс болып жатыр. Так, все, бәрін айырамыз. Так, пистолетім кән, пистолетім кән. Все, мә саған. Мә, мә, все, все, өл. Капитан Америка, қашан өлесің, а? Все, достар, Капитан Америка минус. Так, все, бәрін айырыңдар. Так, Человек Паук, мә саған. Ендігіде келші мыңда, достар. Міндетті түрде, достар, лайк басыңыздар, достар. Уже халықпен, қараңыздар, уже бүкіл бытшын тартып тастады. Қараңыздар, уже менің әскерлерім. Так, достар, қараңыздар, менің големіммен бірталай әскерлерім қырылып қалыпты, достар. Сол үшін, достар, бізге деген тезірек жеңіп тастау керек. Так, мыналар қалды. Так, все, мә саған. Так, все, айбай, достар, ойбай, достар, мыналардың ударлары жаман екен. Так, все. Так, достар, міндетті түрде лайк басамыз, достар. Так, достар, міндетті түрде лайк басамыз, қараңыздар. Так, так, все. Так, ату керек мыналар. Все, мәңдер, достар. Так, все, так, атыңдар, атыңдар, төбедегілер, жабылыңдар бәріне. Так, так, темір адамды бірінші құлатып алайық. Айбай, достар, мыналар жаман ұрады екен. Так, все. Так, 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 мә саған. Мә, темір адам, темір адам. Енді Халк соңғысы, достар. Все, достар, міне, қараңыздар. Бүкіл әскер мен супергеройлар, бүкіл Херобрин та бандиттердің бәрін жеңіп тастадық, достар. Міндетті түрде лайк басамыз, достар. Сіздер үшін тырыстым, достар. Қараңыздаршы, ауылды. Қараңыздар, достар, сіздер мынау қараңыздар, қаншама големдер, қаншама солдаттарым уже осы жерде жатып қалды, көріп тұрғандарыңыздай. Сол үшін, достар, сіздер міндетті түрде лайк басуыңыз керек, достар. Осымен видеоны аяқтайтын шығармын, өйткені деген мына жақтың бәрін тазалау керек. Маған деген уже көмектесетін, мыналардың бәріне көмектесу керек, достар. Сондықтан видеоны аяқтаймын. Сіздермен бірге болған мен, Хон Рикс арнасы. Амандықта жүздескенше, достар. Мен деген қазір деген мыналарға көмектесу. Так, әскерлерім бәрін, мына жақта жатып қалған әскерлердің бәріне көмектесіңдер. Короче, давайте.